Kıyamette tarasına uğur basatın bir gana amal bar. Ol Alladan korku jane körkümnes. Assalamu aleyküm, hürmetli Müslüman bawırlar. Ruhaniyat xabarında bizben sizlerdi kavuşturgan meyrimim ol Alla Tağalağa sansız şükürler bolsun. Bugünkü xabarımızda biz Waqıp Sarkılmaz Qazına tağırıbında suhbat kuratın bolamız. Bizdiñ sawaldarımızga oblıstık Kızılжар Ortalık Meşitinin bas imamı Hamzat Qajımıratlı jawap bermek. Qayırlı keş. Jalpı Waqıp degenimiz ne? Onun qoğamğa degen qanday paydası bar? Osı sawaldarğa jawap berseñiz. Auz billahi minash şeytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ecmain. Jalpı endi bu Waqıp sözünün manasına keletin bolsaq, eñ birinşi endi bu jalpı sadaqanın bir türü. Endi ol bir кейин пайда болған нәрсе емес, ол пайғамбарымыздың саллаллаһу алейһи ва саллямның кезінде пайғамбарымыз заманында пайда болған нәрсе. Біз енді садақа береміз, әлбетте. Садақа берген кезде садақаны садақаның түрлері болады. Садақа беру әрбір адамның өзінің ықтиярымен, өзінің қалауымен болатын нәрсе. Бұл енді бұл садақаның түрі, бұл жалғаспалы тоқтаусыз садақа деген. Яғни бір істі, бір іс Yani ömür boyu, yani ömürden kiyin, adam ömürden ozgandan kiyin de jalgasın tabatın sadaqanın türü. Bir misal retinde aytıp ötek sizge. Birinci endi paygambarımızın sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadisinde mındai bir hadis bar. Jalpı endi osı hadisti ғалым, Müslüman ғалымдары osı Waqıp meselesine aytılgan deydi. Yani Waqıp degenimiz ol Waqıp деп жалпы қазақ тілінде де бар нәрсе Waqıp деп айтылады қазақ тілінде. Yani арабша несі Waqıp. Yani ол мысалы сіз өзіңіздің бір Allah'ın razılığı için bir mülkünüzde tıpkı meşitinizde ol Allah'ın yolunda salınğan bir Waqıp bolup sanılat. Yani ol bir belgili bir adamın menşigi emes, jeke ol jerde bir kıyametke deyinki osı sawabı sol salgan adamdarga qaytıp turatın bir sadaqanın türü. Endi mınau paygambarımızın jalpı belgili bir hadisi var. Mınday hadis bar. Eger adam balası deydi, adam balası ömürden ozsa артынан үш нәрсе жалғасып тұрады дейді. Соның бірі айтады ас-садақату әл-жария дейді. Енді біз көбінесе аударып жүрдік, жария садақа деп аударып жүрдік. Енді бұл негізінде жария дегеніміз біздің қазақ тіліндегі былай ашық жария дегеніміз, жария деген бұл жерде тоқталмайтын садақа деген сөз. Жария деген нәрсе жара яджри деген арабша ағу деген сөз. Енді ағысы бар. Енді әрдайым ағып тұратын, тоқтамай тұратын бір садақа деген сөз. Мынау Жалпы ислам тарихында пайғамбарымыздың саллаллаһу алейһи ва саллям заманында Омардың бір оқиғасы келеді. Омар бір жерге иеленеді. Бір белгілі бір жерге иеленеді. Одан кейін пайғамбарымызға саллаллаһу алейһи ва саллям келіп айтады: "Я Алланың елшісі" дейді. "Мен осындай бір жерге иелендім" дейді. Енді үлкен бір болған дейін ондай бір байлыққа иеленген емесім дейді. "Бұны мен қалай жұмсайын" дейді. "Қандай жолмен жұмсайын" дейді. Пайғамбарымыздан сұрап тұр. Сол кезде пайғамбарымыз тұрып айтады: Sen deydi onu Allah'ın yolunda Waqıp kıl deydi. Waqıp kıl degenimiz onu oğlu mesela Müslümanlardan mesela nesi mesela o Müslüman Omar sahaba mesela osı yerde Allah'ın razılığı için o Müslümanlardan iyiliğine beredi. Müslümanlar degenimiz o tek kana dinin kizmetine jumsalatın sadakanın türü. Mesela endi kazır qarap otursak jalpı meşitlerdin özü Bizlerde meşitler var, meşitlerimiz var, medreselerimiz var. Köptögön jağanday meşitke keletin jağan qayrımdılık maqsatında jağan ər türlü jağday tömen otbasılar boladı. Endi ər türlü jağdayda kömek suraytındar boladı. Sol sekildi meşittin özün misalı jalpı jılıwı var. Meşittin qazir tek biz oylaymız meşit degenimiz ne? Ol tek qulşılık ordası degen sekildi. Жо қазіргі кезде ол мешіттің деңгейі, жалпы мешіттің статусы ол жылдан жылға ол қоғамның алдында өсіп келе жатыр. Қазіргі кезде ол сапалы уағыздар қажет. Мысалы мешіттерде жалпы сапалы уағыздар түсіру үшін әлбетте сапалы жаңадай арнайы студия қажет, ол арнайы құрылғылар қажет. Ол мешіттің арнайы штат болу керек. Яғни оның барлығы ол мемлекет тарапынан көтерілетін нәрсе емес. Ол біз білесің мемлекет ол бөлек дін, бөлек. Ол жаңа қазіргі бүкіл біздің мешіттеріміз Allah razılığı үшін енді әрине ол бізде қоғамда адамдар бар, енді олай қайырымды жандар бар. Қайырымды жандардың көмегімен осы мешіттеріміз қызмет етіп жатыр осы күнге дейін. Ол әлі де қызмет етеді. Бірақ дегенмен де қазір жыл өткен сайын ол мынау
діннің де рөлі, жалпы қоғамның да дінге қатысты көзқарас талаптары өзгеріп жатыр. Сол үшін енді ол бір көбірек дін жолында көбірек қызмет жасау үшін әлбетте ол үзілмей тұратын садақаның бір түрі керек. Мысалы жаңа кімнің Омар Алла разылығы үшін сол өзінің жерін мұсылмандарға сыйласа, сол секілді Талха деген сахаба болған. Талха деген сахаба болған. Сонда Құранда аят түседі. Қандай аят? Өздеріңнің жақсы көрген нәрселеріңді Алла жолында сарып етпейінше, сендер толық иман келтірмейсіңдер деген мағынада аят түседі. Сол кезде кім Абу Талха келіп, пайғамбарымызға келіп айтады, менің ең жақсы көретін нәрсем Байруха деген менің бір нем бар дейді, бағым бар дейді. Яғни бағым деген бұл жерде құрма ағаштары өсетін. Ол кәдімгі бір пайданың көзі. Мен осы нәрсемді қатты жақсы көремін дейді, мешіттің қасында дейді. Соны мен Аллаһтың разылығы үшін уақып қойғым келеді дейді. Аллаһтың разылығы үшін берің береді дейді Алланың розы. Яғни ол нәрсе Алла разылық үшін береді, ол нәрсені ол сол түскен, одан түскен жаңағы құрмадан түскен, одан оның жеміс ағаштарынан түскен пайданы ол таза діннің қызметіне жұмсалып келді біраз уақытқа дейін. Ол тіпті біздің мынау заманда біздің қазақ тарихында да ол болған нәрсе, уақыт деген нәрсе. Ол мына Міржақыптың өлеңдерінде келеді уақыт сөздері. Одан кейін Абайдың да өлең жолдарында келеді мына өзінің атасы Құнанбайдың осы Меккеге барып қонақ үй салып, қонақ үйді Алланың разылығы үшін уақып қылғандығы жайында. Оның оқиғасын білесіздер иә. Арнайы жаңағыдай қажылыққа барған кезде, сол кезде анау немен Меккенің әмірімен кездеседі, сол кезде танымайды ол қазақ деген ұлтты. Сол кезде анау бірге еріп барған бір қажылардың бірі Мырқы деген би болады. Сол кісі тұрып айтады, сен егер осы Алланың разылығы үшін бір іс қалдырғың келсе артынан үзілмейтін. Онда осы мұсылмандарға біздің осы Қазақстан жерінен осы біздің төңіректен келетін мұсылмандарға қонақ үй сал дейді. Келіп, осында келіп түнейтін жерлері болсын дейді, біздің жақтан келген қажылардың дейді. Мен бір дүние мүлкімді қосайын деп жаңағыдай өзінің бір 80%-ға тарта жаңағыдай қонақ үйдің қаражатын сол кіші жүзден келген Мырқы би деген көтерген екен дейді. Абай туралы естеліктер деген кітап шыққан осыдан бір 2-3 жыл бұрын сонда жазылады әкіне. Сонда анау Мырқы би, бірақ Мырқы бидің бір несі, кереметтілігі, ол негізгі несін қаражатын сол салса да, бірақ өзінің атын жаздырмаған екен дейді. Айтады ғой Құнанбай, қане сіздің атыңыз жазып кетейік деген кезде, а жоқ, сен осында әдейі арнайы қалып тұрсың осыны. Сен жаныңды беріп тұрсың осы нәрсеге. Яғни мал мен болсам малымды беріп тұрмын. Мал мен жан ол қалай теңеседі деп жаңа сол нені Мырқы би Құнанбай тастап, Құнанбай сол қонақ үйді бітіріп аяқтап келіп біраз жыл сол қызмет атқарған дейді. Енді қарап отырсақ, ол біздің қазақ топырағында да бар нәрселер негізінде. Қожа Ахмет мавзолейінің салынуы мысалы Ақсақ Темірдің. Енді бұның баршасы не үшін? Бұның баршасы осы дін қызметі үшін. Ол қысқаша жаңағыдай осы уақыптың түсінігі осы. Ал қазақ жұртшылығына уақып жұмысы таныс па бүгінгі қазақ жұртшылығына? Бүгінгі қазақ жұртшылығына енді шыны керек ол бір өткенде де бір мәселелер болды, неге байланысты? Фидия садақасы дейміз жаңа, егер мынау адам денсаулығына байланысты ораза ұстай алмаса, егер жағдай келсе, жаңа ауызашар жасау, мысалы ауызашарлар мысалы мешіттерде жасалады, мысалы соған үлес қосу секілді. Оны бір имамдардың бір ойлап шығарған нәрсесі секілді көрді. Әрине уақыт деген кезде ол көп адам ол бейтаныс нәрсе, бірақ дегенмен бейтаныс екен деп ол нәрсені қозғамау деген нәрсе емес қой. Ол дінде бар нәрсені ол айтпай жасырып қалуға болмайды, ол айту керек біз. Сол үшін қазірден бастап адамдарға ол бір таныс білсін деген мақсатта уақыт деген нәрсе, уақыт деген арнайы ол дінде бар нәрсе. Ол тіпті мынау Түркия мемлекетінің мынау егер қателеспесем қорғаныс министрлігінен кейінгі мынау жалпы мынау не жағынан күштілігі жағынан қор жағынан үлкен министрлік осы уақыф министрлігі екен. Оны қарап отырсақ ол дінге жұмсалып жатқан қаражат. Енді дінге жұмсалып дегеніміз діннің ішінде аясында ол тек қана мешіттің жылу суымен ғана емес қой, бұл жерде қаншама медреселер бар. Мысалы өзі қаншама жаңағыдай өзімізді мысалы Ливия мемлекетінде оқыдық, оларда да жаңағыдай уақф қорымен оқытылды, біз бәрі тегін оқып шықтық. Мысалы 4 жыл бойы тегін оқыдық, тегін тамақтандық, бүкіл тегін кітаптарымыз бәрін берді, тегін біздің жемімізді жаңағыдай қаншама ұшағымызды бәрін көтерді. Енді қарап отырсақ қаншама сауап сол жазылып жатыр да әлгі мысалы ұйымдастырған адамдарға. Яғни бұл деген нәрсе ол тек қазіргі уақытта әрине оның бір қадамы ретінде осы біздің ол діни басқарма тарапынан осы уақыф ашылды, уақыф жүйесі ашылды, осы жүйе ретінде жұмысқа қосылып қазір іс басталып жатыр. Мақсат не?
мақсат осы біздің дін саласында, дін насихатындағы, медресе саласындағы, тіпті осы мешіттің жалпы мынау жыртық жамауын жамаудың бірден бір көзі ретінде осы уақыт қоры ашылып жатыр. Өйткені қазіргі кезде мешіттеріміз енді жасырын емес, осы елдің садақасына ғана былай тірелген, елдің садақасымен ғана күн көріп жатқан жайы бар негізінде. Енді ол нәрсе әрине Аллаға шүкір, енді ол да бір елдің ілтипаты бар, дегенмен де ол ол нәрсемен кейбір кездерде жаңа ол нәрсе жетіспей атады. Өйткені мешіттеріміз енді жылдан жылға көбейіп жатыр. Ол мешіттің жылуы несі ол қазір оңай емес. Сол үшін ол жерде ол бір тек мешіттің жылуы ғана емес, жалпы алған кезде көптеген осы елдің жастары осы дінге насихаттау, оларды жаңа тарту, оларды жаңа медресе салу, медресенің жаңа арнайы ұстаздар жаңа айша сол секілді кадр мәселесін айтып жатырмыз. Ол кәдімгі дін қызметкерлерінің жалақысы бар, ол тұратын жері бар деген секілді. Енді ол әрине дін қызметіне арнайы жасалған үзілмейтін бір садақаның түрі. Енді ол қалай ол жасалады деген кезде әртүрлі жолдар бар. Жаңа бір мысал ретінде айтып өттік. Мына жаңа Байруха деген өзінің бақшасын берді, ол түскен пайданы тағы дін насихатына жұмсады. Сол секілді жаңағыдай жер алып, мысалы жерден өскен, мысалы осы Алланың разылығы үшін осы жерімнің осы 10 гектарын мысалы таза осы уақфқа берілді деп мысалы өзіне сол беріледі. Мысалы ол таза ол дін насихатына, ол мешіттің қажеттілігіне жұмсалады. Ол бір жеке бір біреулердің мүддесіне, біреулердің қалтасына кетуі мүмкін емес. Арнайы ол қор ашылған, арнайы ол жұмыс істеп жатыр бөлім ретінде. Ол таза ол жерде бәрі құжат ретінде, бәрі осы біздің осы қажеттіліктерге жұмсалады. Ол тек бір жер ғана емес, әртүрлі бақша өсіру арқылы, жаңағы бізде төрт түлік мал бар, төрт түрлі мал өсіру арқылы ол нелер жолдар өте көп негізінде. Ең бастысы ол бәрі Алла разылығы үшін берілуі, ол жеке біреудің пайдасына болмауы, таза дін насихатына жұмсалуы. Демек мемлекеттен қаржы қарастырылмайды ғой осы мешітке, медреселерге, сол жағынан айтып өтсеңіз. Мемлекет тарапынан арнайы бізде құрылған қор бар. Ол қор әрине біраз енді ауыл имамдарының жалақысының бір бөлігін қазір уақытта жұмыс істеп жатыр. Бірақ дегенмен де енді ол мешіттің бүкіл шығындарын ол өту ол жерде мүмкін емес. Сол үшін енді ол бір қажеттіліктен туған жағдайлар. Ол жерде ол бір әркез мысалы мешіттің енді мешіт мысалы 15 осыдан 2005 жылы салынса, ол әр ай сайын ол мешіттің бір кішігірім ремонттары болады. Мешітке қарасты жаңағыдай мешіттің ішінде ұйымдастыратын әртүрлі шаралар болады. Енді оның барлығына халыққа қол жаю ол жерде ол келмейтін нәрсе, ыңғайсыз нәрселер бар. Сол үшін ол сәл осындай бір көптеген діни бір рухани бір істерді жасау үшін әрине осындай бір өзіміздің жеке бір неміз болса, осындай уақыт қорымыз жұмыс істеп тұрса, ол таза ол діннің өркендеуіне, осы жақтағы жастардың имандылыққа мысалы шақыруға ол үлкен үлес қосар еді негізінде. Жақсы, ал жалпы уақыттың зекеттен айырмашылығы қандай? Зекет ол талқыланбайтын нәрсе. Талқыланбайтын деген кезде қалай? Бұл жерде ол зекеттің зекет парыз. Әрбір жаңағыдай несі жағынан жаңағы дүние мүлік жағынан нисап мөлшері деп айтады. Нисап мөлшері дегеніміз межесі. Сол байлық межесі деп айтсақ болады. Яғни адам сол нисап мөлшеріне жетсе, яғни ол бай адам деген сөз. Яғни ол шамамен 85 грамм алтынның шамасында. Енді ол әр күн сайын өзгеруі мүмкін ол менің бағасы. Енді ол бір шамамен 2 миллионның енді ар жақ бер жағы қазір уақыты. Яғни сондай деңгейдегі адам ол зекет беру міндет болады. Яғни 40-тан бірін. Енді ол айырмашылығы ол зекет парыз. Зекеттің жаңағыдай нисап мөлшері бар. Сол секілді оның берілетін адамдардың түрлері бар. Ал бұл уақф ол парыз емес, міндет емес. Ол адамның өзінің еркімен жасалатын нәрсе. Ол әрине жаңағы зекет бермей тұрып ол уақф нәрсені істей алмайды. Мысалы зекет беру керек әлбетте. Ол мынау сахабалардың кезінде мынау ғалымдарымыз айтады, бірде бір сахаба болмаған дейді, уақф жасамаған сахаба болмаған дейді. Әркім өзінің артынан бір жақсы нәрсе қалдырып кеткен, яғни үзілмейтін нәрсе қалдырып кеткен, осы уақытқа шейін жалғасып жатқан нәрсе қалдырып кеткен. Сол үшін енді ол өзіміздің артымыздан бір жақсы нәрсе қалдыру, өлмейтін нәрсе қалдыру, ол мынау нағыз мұсылманның бір әрекеті деп ойлаймын. Мынау уақыттың қанша түрі бар сонда? Енді уақыттың түрлері енді бұл жерде әрине енді қазір әзірге оның түрлері өте көп. Діни уақыттар бар біздің мысалы нелер секілді, мешіттеріміз секілді. Одан қайырымдылық уақыттары бар, енді ол жаңағыдай медреселерге жұмсалатын, жаңағы медресенің шәкіртақысы бар.
Одан кейін жаңа медресенің шәкірттерінің жаңа ұстаздары бар, ұстаздарға төлеу секілді. Енді ол әртүрлі бағыттарда жаңа сол секілді жағдай төмен отбасыларға осы бір бөлшегін беру деген секілді ол бір осындай түрлері бар. Осын жанұялық уақыф деген де бар негізінде. Мысалы таза бір ауылға тұрады да, жай бір жанұялық болсын, ауылдық болсын, мысалы осы ауыл тұрғындарына осы құдықты мен уақыф қылдым дейді мысалы. Ауылдың тұрғындары бар, сол құдықтан барып су алады, тегін су алады мысалы. Қазірдің өзінде мынау Африка мемлекеттерінде кейбір осы біздің отандастарымыздың өзі осы құдық қазып, соның бір сауабына кенеліп жатыр. Оның уақыф ретінде Алла разы үшін берді, оның ешқандай оның пайдасы оған. Ол мәңгі қияметке дейін ол су шығып тұра ма, оның сауабы оған қайтып тұрады. Сонда бүгінгі күні осы ислам өркениетінің адамзат баласына тигізген пайдасы зор ғой. Ал ислам өркениеті мен уақыттың қандай байланысы бар? Енді біз қарап отырсақ, мына өткенде бір мақала оқыдым. Мир без мусульман деген, мусульмандарсыз әлем, мысалы өмір деген секілді, немесе әлем деген секілді. Қарап отырсақ, мусульмандардың ойлап шығарған өмірде жалпы осы біздің қоғамның, осы біздің осы өміріміздің алға басуына көптеген мусульмандардың ойлап шығарған ғылымдары бар. Ғылымдағы үлестер өте көп негізінде. Енді қандай үлестер бар деп айтсақ, мысалы қазір қарап отырсақ, мынау ғылымға ізденуге, бір сөзім айтқан кезде, ғылымда ізденуде біздің медресе, жалпы діни медреселердің емін-еркін мысалы жұмыс істеуінде, әртүрлі жаңағындай баспаханалардың ашылуы, барлығы мұсылмандардың несінде болған нәрсе. Кіті алғашқы баспаханалар, алғашқы емханалар, кәдімгі жүйелі түрде ауруды емдейтін емханалар, алғашқы жаңағындай микроскоп, алғашқы адамның аспанда ұшуы, сол секілді мынау хирургияның несі, математика, химия, алгебра, астрономия, баршасында мұсылмандардың үлесі бар. Енді қандай байланысы бар? Енді әлбетте осы іске адамды шақыратын, осы іске адамды белсенден, мысалы адамдыға мысалы үгіттейтін, енді ол қай кезде өркениет болады? Егер өркениет болады, егер адамдар жейтін тамағы болмаса, ол ғылымға, білімге деген құштарлығы болмаса еді. Ол адам қарын ашып тұрған адамға бірінші кезекте тамақ керек мысалы. Енді ол кезде адам қажеттіліктерін, ондай ғылым ізденген адамдардың қажеттіліктерін осы уақыф арқылы өтілген негізінде. Мысалы, ол емін-еркін ізденіс жасай берді. Емін-еркін өзінің ғылымын, кітабын жазды. Енді ол ешқандай жаңағыдай өзінің несіне ойынбамастан, енді осының баршасы осы медреселеріміз кезіндегі үлкен-үлкен жаңағыдай мына ғылыми ошақтар, үлкен-үлкен кітапханалар, баспаханалар баршасы осы уақыф қорының, уақыфтың осы жетекшілігімен, уақыфпен жұмыс істеп тұрды. Ол қазір уақытқа дейін жұмыс істеп жатыр. Яғни осы кезіндегі мына алтын, исламның алтын ғасыры деп айтамыз ғой, исламның алтын ғасырының бірден бір себепшісі, бірден бір енді ол исламның алтын ғасыр болуының бірден бір несі осы уақыфтардың, уақыф қорының, уақыфтардың дұрыс жұмыс істеуі, халыққа пайда тигізуі. Яғни осы әр салада өзінің үлесін берген, өзінің үлесін жасаған, жәрдемдескен. Сондықтан тікелей байланысты ол. Ал уақыттың жұмысын алға басу үшін не нәрсе қажет? Енді уақыттың бірінші кезекте оны әрине халыққа дұрыс түсіндіру керек. Ол дұрыс түсіндіру керек, оның баршасы ол өзіміз үшін жасалып жатқан нәрсе. Біз қазір уақыттың тек қана діни тұрғыдан айттық, медресенің айналасында айттық, осы мешіттеріміздің айналасында ғана айттық. Енді ол қазіргі біздің тап қазір жасалу керек нәрселер негізінде. Бірақ уақыттың мағынасы өте кең ғой, ауқымды. Ол мешіт, ол медресе болсын, ол жаңағыдай ауруханалар болсын, ол әртүрлі салада жасалған кезінде. Біз енді қазіргі уақытта ол тек қана бір діни тұрғыда ғана алып жатырмыз. Оны қалай оны бір адамдарға жеткізудің бірден бір дұрыс насихаттау, дұрыс жеткізу. Әрине оны жүйелі түрде оның жұмысын іске асыру. Осы бағытта әрине жұмыс істеп жатырмыз. Енді ол бір келесі 1-2 жылдың негізгі жұмыс бағыттары деп ойлаймыз осы уақыт бағыты. Осы бағытта қандай жұмыстар атқарылатын болады және атқарылып жатыр? Қазір уақытта енді уақыф несі арнайы құрылды, оның басшысы бар діни басқармада. Ол әр өңірлерде уақыфтың жаңағы нелері сол жергілікті мамандары жаңағы өз жұмыстарын бастап жатыр. Бұл енді Алла қаласа енді болашақта бұл әр өңірге жеке өздеріне бұл бір орталықтандырған жүйе емес. Ол әр ненің, әр өңірдің өзіне тиесілі әр уақыт жаңағы менгенесі маманы қалай жұмыс істейді, қалай жүйелі жұмыс істейді, сол елді мекенге, сол аймаққа ол ісінің берекесі қысында көрінеді. Иншалла Құдай қаласа қазіргі уақытта мынау
құжаттар дайындалып жатыр арнайы. Қазіргі уақытта осыған байланысты әртүрлі жобалар дайындалып жатыр. Енді Алла қаласа болашақта оны біз имамдарымызға бірінші жақсылап оны түсіндіруіміз керек. Арнайы мамандар бар болған діни басқармадан шақыртып, оны біз бірінші енді бірінші кезек имамдарымыз оны жақсы түсініп, оның бәкі қыр-сырын біліп алмайынша ол басқа халыққа түсіндіру қиын. Үшін осы ол бір қазіргі бір имамдардың молдаларын шығарған нәрсесі емес, ол пайғамбарымыз қалсам кезінде заманда болған нәрсе. Бірақ оны қазіргі уақытқа шейін ол көп көтерілмегенінің себебі қазір адамдар әлі намазы мен дәретін білмей жатқан кезде бұл мәселені көтеру қазіргі уақытта әлі уақыттың енді уақыт келіп жатыр ол нәрсенің. Сол үшін Құдай қаласа ол болашақта ол нәрсені иншалла қолға аламыз. Бәрекелді Хамзат имам, істеріңізге береке берсін дейміз. Осы бағдарламаның ашылуына азды көпті атсалысқаныңызға мың алғыс. Жалпы осы тақырып төңірегінде Қызылжар жұртына тілек лебізіңізді білдірсеңіз. Енді әлбетте Қызылжар жұртшылығы ол бір ондағы өзіндік бір ерекшелігі бар, керемет биязылығы бар, жұмсақтығы бар, ерекше ол бір ерекшелікке ие. Алла разы болсын, әлбетте бұл осында жасалып жатқан қаншама бір игі шаралардың барлығын басқасында жүрген осы өзіміздің жамағатымыз, өзіміздің халқымыз. Ол имамдарды көтеретін де халық, имамдарды түсіретін де халық, біз соны білуіміз керек имамдар ретінде. Сол үшін егер ол діннің мәртебесін өсіргіміз келсе, ол имам соған лайықты болу керек. Соған лайықты имамды халық та көтерсе, міне нұр үстінде нұр болар еді. Бәрекелді. Құрметті көрермендер, осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.